Ал Шымкент қаласының полицейлері пиццерияда электр тоғы соғып, қайтыс болған жас өспірім қыздың өліміне күдікті ретінде жұмыс берушіні қамауға алды. Бұл оқиға осыдан 3 ай бұрын болған. Мектепте оқитын 15 жастағы қыз дәмханада еден жуып жүріп, электр сымдарының тұйықталуынан жан тәсілім еткен. Құқық қорғаушылар Қылмыстық кодекстегі еңбекті қорғау қағидаларының бұзылу бабы бойынша тергеу жүргізді. Сараптамалар жасалды, нәтижесінде марқұмға жұмыс беруші Пәкістан азаматы уақытша ұстау изоляторына қамауға алынды. Электротехникалық сараптама қорытындысы шыққаннан соң іс сотқа жолданбақ.